Сәлем достар, бүгін біз сіздерге Королевский роман деп аталатын фильмді қысқаша айтып береміз. Патша патшайыммен бір жылдан аса жыныстық қатынаста болмаған болса да жүкті болды. Патша болса оны өзінен туған бала деп ойлайды. Фильм өте қызық. Есіңізге салып қояйын, фильмде ұятсыз бейнелер өте көп. Сондықтан мұндай фильмдерге аллергиясы бар адамдарға көруді кеңес бермеймін. Достар, видео басталмас алдын арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз бастадық. Жас, әрі сұлу Матилда, психикалық аурумен ауыратын Дания патшасы, Кристиан 7-шіге тұрмысқа шығады. Кешкі ас уақытында Матилда патшаның алдына жақынырақ отырып, ұйықтаудан алдын жатақ бөлмеге баруды ұсынады. Отырыс кезінде Матилда пианинода ойнап отыр, бірақ Кристиан оның тоқтатуын айтып, оның шалып отырған күйінен басы ауырып кеткенін айтады, және оны орнына отыруын бұйырады. Ұйықтаудан алдын Кристиан Матилданың бөлмесіне кіріп, қыздың қолын шалбарының ішіне тығып, жыланның басын сипатады. Кейін ана сүтіне тоймаған патша, бірақ қыз оны итеріп жібереді және артынан кешірім сұрайды. Кристиан әйеліне шешініп, диванға жатуын бұйырды. Кейін шамдарды кезек-кезек сөндіреді. Қыз патшаны қызықтырмады, сондықтан ол жас әйелімен жатудың орнына жөзекшелермен болуды ұнататын. Матилда патшадан балалы болған соң, Кристиан әйелі және баласын патшалықта қалдырып, Европа бойлап сапарға аттанды. Йохан Стрюнзе жергілікті дәрігер. Оны граф Ранзо шақырып, патшаның жеке дәрігері болды және Кристиан мен Европадағы саяхатына серіктес болуды ұсынады. Йохан бұл лауазымды басқалардан алдын иеленсе, ол графтың патшалыққа қайтуына мүмкіндік жасап берген болар еді. Өйткені Кристианның әкесі графтың жеті атасын патшалықтан қуып салған. Сұхбат барысында Йохан Кристианмен тез тіл табысып, патшада жақсы әсер қалдырды. Бір жылдан соң Кристиан Йоханмен Европа бойлап саяхатынан оралды. Кешкісін граф Ранса Брафт пен түнгі көбеліктер үйіне барады. Ол жерге Йохан оларды кездеуге шақырған еді. Іште олар Кристиан патшаны кездестірді. Патша оларды Йоханның бұйрығымен патшалыққа қайтуын айтар. Кейін төртеуі де мас болып, патшалыққа оралады. Оларды Матилда күтіп алып, патшаның әр күнін түнгі көбеліктермен өткізуін айтып, ашуланады. Келесі күні Кристиан Йоханға әйелінің қызықсыз екенін айтып шағымданады. Ол Матилданы қызықсыз болудан емдеуді бұйырады. Қызды тексерген Йохан дені сау деген қорытынды жасады. Жалығудан арылу үшін дәрігер Матилдеге Германиядағы жазғы баққа айналуды ұсынады. Кейін олар ол жерге сарайдағы қызметкерлермен бірге барады. Аттармен айналып жүрген Йохан мен Матилда бір диханның ауыр жазаланған халде өлі денесін көріп қалады. Бұл жерлердің жартысы патшалыққа тиесілі, сондықтан ол салық төлемеген адамдарды Кристиан сондай жазалайды деп айтады. Йоспи індетіне байланысты Йохан Данияға оралады. Бір айдың өзінде 700 астам адам қайтыс болған, олардың көбісі балалар еді. Патшаның баласын сақтау үшін Матилданың рұқсатымен оны емдейді. Баланың емделгенін көрген Матилда патшалықтың барлығын емдеуді ұсынады. Бірақ уәзірлікте ақша жетпейтінін сылтаулатып, емдеуден бас тартады. Патшамен оңаша қалған Йохан өз жоспарларын жүзеге асыру үшін оның миын улап жатыр. Ал Кристиан Йоханға сөзсіз сенетіне. Йохан айтқан сөздерін уәзірлердің кеңесінде айтуы тиіс. Кристиан Йоханның қолында қуыршақ сияқты рөл ойнауы керек еді. Патшаның, анықырақ айтқанда, Йоханның бірінші жарлығы қаланың көшелерін тазалауды хабарлайды. Бұл үшін көп адамдарды жұмысқа тарту керек, ол үшін көп қаражат бөлінуі қажет. Және ол ақшаларды өз жерлеріне ие болған бопқарынды шенеуніктерден алатынын айтады. Балда Кристиан ақымақтық әрекеттерімен айналысып жатқанда, Йохан патшайымды биге шақырады. Олар билеп жатқанда, Йоханның қызға қатысты бір нәрсесі оянып кетіп, залдан шығып кетеді. Матилда оның артынан шығады. Йохан өзін басқара алмай, қыздың ернінен сүйі бастағанда, қызметкерлер себепті қыз ол жерден кетіп қалады. Ертесіне Йохан Матилдадан хат алады. Дәрігер патшайымның бөлмесіне қызметкерлердің бөлмесі арқылы кіреді. Кейін қыздың қалауымен түнді бірге өткізеді. Сол күннен бастап жасырынша кездесулер көбейеді. Ал Кристиан болса Йоханның ұсынысымен жаңа заңдарды қабылдайды. Олардың кейбіреулері, мысалы Йоспиге қарсы ем қаражат жетпегендіктен, уәзірлер кеңесі арқылы бас тартылады. Кристиан өз шешімдерін қорғау үшін Матилда Йоханны патша маслихатшысы болуға және жаңа заңдарды қабылдауға көндіреді. Уәзірлерден бірі Голдберг, патшаны кімдер басқарып жатыр деген күмәнмен Кристианның өгей анасына шағымданады. Ол Кристианның орнына өз ұлының таққа отыруына қарсы емес. Уәзірлердің жасырынша кеңесінде Голдберг патшаға айтып жатқан ұсыныстарын қаралайды. Кристиан Йоханды өзіне кеңесші етіп алмақшы. Бірақ кеңес басшысы Бернстроп Стрюнзенің кандидаттылығына қарсы шығып, оны мемлекеттен шығаруға ұсыныс білдіреді.
Бірден қорықшылар пайда болып, оны шығу есіктеріне сүдіріп апарғанда, Кристиан Йоханды босатуды бұйырып, өз бұйрығымен уәзірлік кеңесін тарқатып жіберді. Енді ешкім Йоханның мәслихат кеңесшісі болуына қарсы бола алмайды. Қысқа уақыт ішінде 100-ге жақын жаңа заңдар қабылданды. Мұның нәтижесінде Дания Еуропаның ең озат мемлекеттерінің біріне айналды. Бірнеше айдан соң Матилда Йоханға одан жүкті екенін айтады. Қыз бір жылдан артық патшамайын жынысы қатынаста болмаған, сондықтан ол туса күдікті болуы мүмкін. Баланы аборт жасағысы келмеген Йохан, патшаның алдына барып, патшайым оны сағынып қалған деп өтірік айтып, кешкісін Матилданың алдына баруды ұсынады. Қыздың жүктілігін білген ақымақ патша, баланы өзінен деп ойлайды. Стринзе патшаға жаңа жарлықты көрсетті, онда енді шығарылатын заңдарға Кристианның қолы қажет етілмей. Бұл Йохан жаңа заңдарды патшаның ризалығысыз да қабылдауы мүмкін екенін білдіреді. Олымен серуендеп жүрген патшайымға Йохан да қосылады. Кейін қыздың қарнын сипап жатқанда, оларды кездейсоқ Кристианның өгей анасы Жулианна көріп қалады. Жулианна барлық қызметшілерді жинайды. Ол Йохан мен Каролинаның қандай байланысы бар екенін анықтамақшы. Қызметкерлердің бірі таңертең диванды тазалап жатқанда, төсек жаймасында Йоханның иісін сезіп қалады. Жулианна бұндан хабардар болып, бұрынғы уәзірлерді жинап, патшаның абыройын төгу үшін Матилда мен Йоханның жасаған опасыздықтары туралы газеттер таратады. Бұл Кристианның құтыруына себеп болды. Йохан патшаның алдына келіп, патшайым туған қыз патшаның қызы екеніне уәде береді және оны өтірік сөздерге сендіреді. Кешкісін Кристиан барлық адамдарды жинап, жас патшайымның шынайы әкесі кім екенін айғайлап сұрай бастайды. Кейін брендтің бетіне жас балалар шауырып, залдан шығып кетеді. Йохан оған жетіп алып, тағы да сол әрекетін қайталаса, жалғыз қалуы мүмкін екенін айтып қорқытады. Сонымен бірге Жулианна мемлекетті құлатуға дайындалуда. Ол жоғары лауазымды кісілермен бірігіп, патшаны тақтан құлатуды жоспарлауда. Патшаның жаңа заңдары себепті, армияның жалақысы қасқартырылды және жақын арада патша күзетшілері үшін төлемдер тоқтатылады. Голдберг граф Рансоның алдына келеді. Соттың адамдары қарыздар болғаны үшін үйден барлық заттарын алып кеткен. Сондықтан ол Йохандан көмек сұраған, бірақ ол бас тартқан. Голдберг графты Йоханға қарсы куәлік беруге көндіреді. Есесіне оған патшалықтағы орнын қайтарып беруін айтады. Кешкісін патшалықта көтеріліс басталады. Жергілікті халық Кристианды көруді қалайды. Өйткені олар Матилда мен Йохан патшаны өлтіріп, өздері мемлекетті басқарып жатыр деп ойлайды. Тобырлаған адамдар оны өлтіруінен қорқып, Кристиан олардың алдына шығудан бас тартады және бөлмесіне қашып кетеді. Голдберг пен Ранса патшаның алдына келіп, егер де Йоханды олардың қолына тапсырсақ, халық тынышталады деп сендіруде. Ал Кристиан бас тартады. Кейін Ранса патшаны өлтіру туралы Йохан мен Матилданың сұхбатын естігенін айтып, өтірік айтады. Голдберг Кристианды, Йохан мен Брандты тұтқындау үшін ордерге қол қоюға мәжбүрлейді. Олар сол күннің өзінде тұтқындалады және Каролинаның ұлы тартып алынып, өзі патшалықтан қуылады. Йохан бір амалын тауып, патшайыммен хабарласады. Қыз Йохан мен Брандты кешіруді сұрап хат жазып, оны Кристианның өз қолына беруін сұрайды. Бір шіркеу қызметкері Йоханның зынданына келіп, оны патша өлтіру жазасынан бас тартып, кешіргендігін хабарын жеткізеді. Сол уақытта Кристиан терезеден сыртқа қарап, Голдбергтен не үшін сыртта адамдар жиналғанын сұрайды. Патша тұтқындарды өлтірмекші емес, бірақ Голдберг теріс пікірде. Бұл кезде тұтқындар арбамен кетіп бара жатыр. Бранд әлі де оларды бостандыққа шығарды деп ойлайды. Бірақ Йохан еркеу қызметкеріне қарап, оларды жақын арада өлім күтіп тұрғанын түсінеді. Йохан өлтірілгеннен соң Матилда Германияға қуылады. Матилда қатты сырқат болып, өлімінен бір шама уақыт өткеннен кейін оның қызметшісі ұлы мен қызына хат алып келеді. Анасы бір неше жыл хаттарды жазған болатын. Хатты оқып болған соң, Кристиан мен Матилданың 16 жасар ұлы мемлекеттің төңкерілісін ұйымдастырып, патшалыққа ие болады. Содан соң Йохан жасап шыққан барлық заңдар мемлекетке қайтады. Сонымен фильм соңына жетті. Достар, осымен біздің видео өз соңына жетті. Егер де сіздерге біздің видео ұнаған болса, лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздер. Бұл бізге келесі видеоны шығаруға үлкен шабыт береді. Сіздермен бірге нағыз шолу. Келесі кездескенше аман сау болайық.